армысыздар көрірмен, айта айта алтайды жамал апам қартайды деген ел аузында сөз бар бүгін осы сөздің шынайылығын президенттің көкшеге барған сапарынан ұғатын сияқтысың тоқаев мұрза, менің тапсырмам өте баяу орындалып жатыр деген жақсы ескерту жасады мемлекет басшысының қандай тапсырмасы орындалмай жатыр тарқатып көрейік ендеше кеттік көп естігенше бір көрген артық десе болар бүгін президент қасым жомарт тоқаев көкшетауға барды Ел орданың іргесіндегі көкшенің мүмкіндігімен мен әлеуеті мол бірақ қанша айтылса да тіпті президент тапсырмасы бола тұра бұл мүмкіндікті дұрыс қолдан алмай отырған біраз бастық сөз естіді Басы тоқаев мұрза ауылдағы ағайының қиналып жүргенін айтты ауылдың азығы жер мал мал баққысы келеді ау бірақ жайлымға жер таппай дал болғандар аз емес бұл мәселені түбегелі шешу үшін жерді пайдаланбай отырғандардан алып оны ұқсата білгенге беруді құркеттегі өз жолдауында айтқан болатын бірақ президент өз тапсырмасының өте баяу орындалып жатқан шегелеп айтты президенттің айтқаны бұл өте маңызды тапсырма әдемі сөз үшін айтыла салған жоқ қазір ембек қор адал фермерлер шаруалар жұмыс істеп мал бағатын жер таппай отыр осындай күнге жеттік менің тапсырмам өте баяу орындалып жатыр қазіргі жағдайды өзгертпеуге мүдделі біреулер қысым жасап жатқан секілді деді тоқаев облыстағы жайылым жерінің көлемі шамамен 4,5 миллион гектар соның 88 пайдыланып пайдаланып отыр екен оның қаншасы жерді дұрыс пайдаланып отыр Шынды керек арасында жерді алып пайдаланбайтындар бар болуы да мүмкін малды қанша бордақласаң да жайылымға шыққандай болмайтынын ата кәсіп жақсы біледі қарапайым арифметика жасап көрейік әрі қараның бір басына 3 гектар жайылым керек ал 10 басты жайылымға шығару үшін 30 гектар жер қажет екенін естігенмін егер жердің бос еместігін ойласаң қора қора мал ұстай алмай отырған қарапайым мағайының жанай қайын түсінігі болады осыдан кейін мал басын қалай көбейтсін президент мұны да айтты ауылдық елді мекендерде тұрғындар мал жаятын жер таппай қиналуда үкімет берілген жерлерді бақылауға алып жеке азаматтар мал жаюға мүмкіндік алу үшін қажетті нормативті ұстануы керек деп тапсырмасын берді енді осыдан соң сел орнынан қозғалар ақмолалық тұрғындардың марганит зауытын салуға ғатысты көтерген түйткіліне президентті салмақты сөзін айтты жақсыда марганит сөндіретін кәсіп кәсіпорын салу мәселесі көтеріліп келеді тұрғындар бұған өзілді кесілді қарсы болып отыр әкімдік үкімет шешім қабылдаған кезде халықтың ойын ескеру керек деді тоқаев шыны керек жергілікті тұрғындар бұл зауыттың болашақ ұрпаққа салдары орасан екенін айтып зауыт салуға қарсы болуда осылайша бірнеше жылға созылған сұрақтың жақын арада шешімін естіп қалармыз бәрінен де халық ойын ескеру керек деген сөзі қатты мұндайда кесіліп пішкен тон келте болмасы анық туризмді дамытуда еліміздің жауқары көкше өлкесінің алар орны жайында айтудың өзі артық оның экологиялық жағдайын қажетті деңгейде сақтау президенттің басты тапсырмасының бірі Ел ордадан көкше тауға дейінгі жолдың жағдайы жақсы шыны керек жолдың рахатын көріп жүрміз бала шағаңды көлігіңе салып алып бурабайға екі екі жарым сағатта жетіп барасың бірақ осы жолда бір кемшілік бар оны барлығымызда білеміз сол баяғы дәретхана мәселесі тіпті көкшетаудағы кезесуде президент мырза жол бойындағы дәретханалардың жағдайына қатысты ескерту жасапты иә бұл тақырып талай рет көтерілді әлеуметтік желде айқайлап та батырып та айтылды бірақ жақсы өзгерістің көкжиегі әлі де алыс сияқты әлі де туалетизация бастала қоймады президент қарапайым қажеттілік орындары ретке келтірілмеген осыдан кейін сервис жайында айтудың өзі артық екенін айтты ұлы сөздің ұяты жоқ дейді емес пе бірақ жаның қиналғанда оның жағдайының жақсы жаманына қарауға да шамаң жетпейді амал жоқ барына мәз боласың оның несін жасырасың шыны керек мұндай сұрақтарды шешу үшін міндет түрде президент бұйрығы керек пе те ойлап қаласың өзі ұят екен сонымен президент тапсырмасы берілді енді оған жауап беретін басшылар жолдан жығылмаса болғаны аман болайық